Enfal suresinde de Allah aytadı: "Ва'ламу, билип алыңдар, эй мؤминдер, анналлаха яхулу байналь мар'и ва калби." Алла Тагала кул мен жүрөгүнүн арасына кедерги кое салат дейт. Бул кай вакта мындай эскертүү айтылады? Кен алдыңкы аятка караңыздар: "Я айюхаллазина аману стажибу лиллахи ва лирасули иза даакум лима йухийкум." Эй иман келтиргендер, Аллахка жана элсине жооп бериңдер. Я Аллах элсине айтас. Ийсиздик де боюсундук деген нерсе турсун дейт. Kaşan sizlerde Allah cani yirsi, sizlerde tırıltetin nersege şakırsa, sizlerde tırıltetin nersege şakırsa cevap verin derdiydi. Her daim Allah men yirsinin şakıratın nersesi tırıltetin nersi de vatala deken kılmet cemaat. Peki, ütkene bizim boyumuzda biraz jarıklar var kazı. Kur'an arkalı tüsüngen de, tajiribe arkalı tüsüngen. Sonda yak bizim boyumuzda karanlıklar da var hala. Burungo, janagı nadandık dövründen kalgan degendi. Min izler, tağı baska birden keler. Ол жерлер қанша соншалықты жер бар бізде? Соншалықты біздің жүрек өлі. Қаншалықты бізде жаңа Құранға сәйкес амал бар, сөз бар? Соншалықты тірі. Сонда атаға жаңа ғана мына өлген жақтарды тірілту ғой бізде бойдағы. Құран арқылы, елшісі арқылы, көрдіңіз ба? Сол қашан сендерді тірілтетін нәрсеге қарай шақырса, бірден жауап беріңдер дейді. Я Аллахтың елшісі, құп болады, не айтасыз? Істейміз. Естідік деп бойсындық деп тұрыңдар дейді. Егер де естідік деп бойсындық деген нәрсені осыған үйір болмасаңдар, онда күндердің бір күні жүрегіңмен сенің араңа кедергі қоя салам дейді, болды. Мені ниет ете алмай қалатын боласың дейді. Менің разылығым деген тақырып жоқ болып кетеді дейді өміріңе мүлде. Осындай ескерту. Осыған сәйкесіне ескертуді қараңыздар. Сәсрифу ан аятиллазина ятакаббаруна фил арди бигойриль хаққи. Жердің бетінде мен рұқсат етпей қандай да бір тәкаппарлық мінездер, тәкаппарлық іс-әрекеттер істейтіндерді дейді. Мен аяттарымнан аулақ қыла салам дейді, болды. Бұл ешқашан түсінбейтін болады дейді ол аяттарда одан кейін. Қандай дәрежеде түсінбейді? Қараңыздар. Уа и яру кулла аятин ла юмину биха. Елші оларға қай аятты оқыса да, немесе қандай да бір мұғжиза көрсетсе де, сене алмайды дейді оған енді. Сосын бұл адамдардың тағы қандай сифаты бар деген кезде, уа и яру сабилля рушти ла яттахизуху сабиля дейді. Қашан бұларға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам немесе мүминдер бір жол көрсетсе, былай істеңдер міне. Мына садақа қылыңдар, мынандай жақсылық істеңдер, мына намаз оқыңдар, осындай осындай деген нәрсені көрсетіп отсаң, қашан олар саналы жолды көрсе дейді, саналы жолды ешқашан жол етіп ұстамайды дейді. Ва и яру сабилял ғойи яттахизуху сабиля. А қашан олар санасыз жолды көрсе, оны бірден жол етіп ұстап алады дейді. Неге? Өйткені мен жүрегін алып кеткем дейді оны аяттан. Осындай нәрсе ескертулер болғанда, өйткені ертең бұлар дәл сондай бір күйге көп қылықтар, осындай жаман қылықтарды істеп қоятын болғандықтан Алла Тағала алдын ала ескерткен осы нәрселерді. Сондай ақ бұл қызым саған айтам, келінім сен тыңда дегендей Мұхаммед пайғамбардың үмбетіне де айтылып жатқан нәрсе де.